Жоқ, ұқсайды екеуі, қарашы. До и после ма? Не, ладно. Ерболат үшін до конца ма? До конца. Жаныңды бересің ба? Жанды беремін. Красавчик. Біздің Гүлсая үшін до конца ма? Да. Скажи честно. Шын. Айша! Жыламаш, Күләш, жыламаш. Гүлсаяны көп болды ма танығаныңа? Иә. Қанша жыл танисың? 2. 2 жыл? Қалай көп, қалай көп, қалай көп танисың? Той шақырып. Сен қанша жыл танисың Ерболатты? 10 жыл. Вообще аз таниды екенсің ғой сен. Ты почти вообще не знаешь. 2 жыл танитын, көрдің ба? Өте жақсы таниды екен бір бірін. Итак, бір бірімізге қараңдар, бір біріне қараңдар. Жақын тұрыңдар. Жақын тұрыңдар. Бір бірінің мұрындарын ұстаңдар. Ұстасайшы, шашыңды емес, мұрның ғой, главное. Оң қолмен ұста деймін, оң қолмен. Қолмен. Ұстасай, оң қол. Сен дұрыстап ұсташы, қолың неме, вилка ма, неме, ұстасай. Давай, дұрыстап ұста. Аха. Неге бүйтіп жатсың сен? Әкеші қолың бірдеңе. Ей, нормально ғой, әке. Давай. Қара, шаш деймін, аксын шаш дейді. Бер деймін, аксын бері ұстайшы. Хорошо? Все наоборот болады. Шаш! Ей! Оң қолмен ғана ұстайсың, оң қолмен, хорошо? Неме күліп жатсың сен? Түрің сондай ғой, келсейші. Давай, Еркетай. Фоне қойшы, фоне. Кеттік ал. Шаш! Қолды! Шаш! Не болды саған? Не болды, айтшы? Гүлсая, мына қыз жыным нервыма тиіп тұр менің ше уже. Еркетай, молодец, ей, өйде. Кішкентай айғыр, кішкентай айғыр, давай. Кішкентай айғыр болды, пони айғыр, пони айғыр, давай. Шаш! Қолтық, мұрын, аяқ, ауыз, бел, мұрын. Е, мына қыз бар ғой, негізі бар ғой, тық қысса ғой жаңағы. Былай қарай, осы екеуіне берейік приз.